қыздарына қырғыдай тигізіп қойып қарап отырмақсың ба? Езі өн жүріп кетер. Мен олардың істеген өздерін істейм. Ешқайсын аямай. Мырза! Мырза, ашыңыз! Сізге бірден айтайын деп едім. Мырза! Ашыңыз! Мырза! Экрем мырза, тоқтайын ба? Жоқ, ол әйелмен алысатын уақытым жоқ. Қане, жүре бер. Мырза! Мырза, неткен қатыгез едің. Сен әке шығарсың, ал мен анам. Сонда да сөзіме құлақ аспай қойдыңыз. Қарашы өзін. Өзіңе қарасаңшы. Сенмен сөйлесейін деп келдім. Не болды, Фазилет ханым? Неге артына жүгірдің? Сен сұрасын дегенім ғой, Рыза мырза. Сенің басқа шаруаң жоқ па? Әлде саған есеп беруім керек пе? Ашуымды келтірме. Әйтпесе төбеңе әңгір таяқ ойнатам. Жақсы, болды енді. Онсыз да арқам қозып тұр. Сен жөніңе тұр. Жақсы. Салиха ханым. Нилдің ахуалын көрдік. Егер дәл осы жағдай Селиннің басына түссеші? Әпке, өтінем, қойшы енді. Жаным, білем, сен өзіңнің түйсігіңе сүйене отырып, шешім қабылдайсың. Жұмысың түсте. Салиха ханым. Кереме ханым, не болды? Сен бұл жерде не істеп жүрсің? Мұнда қайғыдай айдап келді сені. Айта ғой. Тек сен маған келе бересің бе? Бұл жолы мен саған келдім. Иә, көріп тұрмын, Кереме ханым. Бірақ мен мұнда тұрмайым. Мұнда не үшін келдіңіз? Айтыңыз. Сен осы отбасының досы емессің бе? Қақпан аш, мені кіргізсен қайтет? Иә, олар менің достарым. Бірақ мен мұнда өзім қонаққа келдім. Әрине, қонаққа келген адам қонақ шақыра келмейтін шығар. Бұл деген әбестік қой. Ұялам мен, Кереме ханым. Әбден күлкімді келтірдіңіз ау. Енді үйге қайтыңыз. Кешкісін сізге өзім кіріп шығам. Болмаса, сіз менікіне келіңіз. Болмаса, мен сізге барайын. Сосын екеуміз біздің үйге келеміз. Дегендей. Мен мұнда сені көруге келген жоқпын, Салиха. Мен мұнда Хазым мырзамен сөйлесуге келдім. Хазым мырзадан сен туралы сұрайын деп тұрмын. Тыңда, Салиха ханым. Сен мені ақымақ көріп жүрмісің? Менің ізіме не үшін түсіп алғаныңды білмейді деп бедің, а? Кереме ханым, о не дегеніңіз? Менің сізде не шаруам бар? Қолымда ұрттыңыз, жіберіңіз. Сені маған Хазым мырза жіберді ме? Мен аңды үшін жіберген қой, солай ма? Бірақ менің де оған айтарым бар. Сен не десең, о де. Бірақ мен дәл қазір кіріп барамда, бетіне бәрін айтып салам. Мен бірдеңе білем. Нені? Синан немесе Ягыз. Екеуінің қайсысы?
Сен не білесің бе? Қане айтшы. Қайсы менің балам? Қайырлығын, мырза. Рахмет, сәлем. Халин қалай? Рахмет, жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Көлігім дайын ба? Әрине. Газетті алдың ба? Я, мырза, алдым. Рахмет. Жақсы. Мен сізге бәрін айтып берем. Қазір сіз Хазым мырзамен сөйлесіп, бәрін білдіресіз. Немесе... Үйге қайтып, мені сол жерде күтесіз. Менің не білетінімді естігіңіз келсе, үйге барып тосыңыз. Екінің бірі ханым. Фазилет ханым. Саған не керек? Қане айт. Айтпесе мен кетем. Мен... ойымды жинақтай алмай тұрмын, қазір. Ойыңды жинақтай алмай тұрмысың? Қане, өзім табайын. Сырыңды біліп қалдым ғой. Сен мені білмейсің. Иә, бірақ сен менің қандай адам екенімді бір көргенде түсіндің. Кешір, сен қыздардың сырын бір көргенде біліп қоясың, солай ғой. Мен сияқтыларды еркектердің бәрі білет. Өзімнің жезөкше емес екенімді сол түні дәлелдеуім керек еді, рас па? Ал қазір Нилді сабамағанымды дәлелдеуге тиіспін. Сен мұнда сол үшін келіп тұрсың. Солай ма? Мен сияқты үшінші разряды бар. Бокс жаттықтырушысы. Сондай нәзік, бейгін әперіште қызды қалай соғып тастады деп сұрамайсың ба? Бірақ білесің бе? Бұл жолы мен сенімен сөйлеспейм. Түбіртекті не үшін жұрттың? Фазилет ханым, қазір сізге де мағанда оңай болып тұрған жоқ. Әкірем менің ескіден келе жатқан жан досым, екеуміз сыралғы жандармыз. Оның қызы менің көз алдымда өсті. Сондықтан да... Фазилет ханым, сізге не болды? Көзім қарауытып кетті, Хазым мырза. Маған бірдеңе айтайын дедіңіз бе? Мұндай жағдайда сізге біздің үйде жұмыс істеу оңай бола қоймас. Сосын, сонда қызыма жала жабылған үшін мені үйіңізден қуып шықпақсыз ба? Онда мен де сізге айтарымды айтайын. Мен сізді қумаймын. Сізді қызыңыз үшін босатып жіберу ойымда жоқ. Бірақ оның істегенін қабылдау бізге оңай болмайын деп тұр. Сондықтан ол жазасын алуы тиіс. Жағдай реттелгенше бірнеше күн демала тұрыңыз. Күніңіз қайырлы болсын. Маған бірдеңе айтайын деп бедіңіз? Жоқ, әзірге ештеңе айтпаймын. Мен не деуші едім? Әзірге жұмған аузымды ашпайым. Хазым мырза, ашпайым. Айтар сөзімді уақыты келгенде айтам. Оның да сәті түсер. Жыртсамше, таңғалдың ба? Көшенің жезөкшесінен мұндай қылық күтпедің бе? Мен саған қарапайым сұрақ қойдым. Соған жауап естігім келіп тұр. Саған бір құпия ашайым ба? Мені сенің сұрақтарың мен ішкі ниетің қызықтырмайды. Енді менің жолымды бөгеуші болма.
Сен қаласаң да, қаламасаң да, мен сұрағыма жауап алам. Мен бәрін дұрыс түсіндім бе? Сен екеуміздің келіскенімізді қалайсың ба? Әлгі қызды тастап, маған қайтып кел деп тұрсың ғой, солай ма? Сен бәрібір түптің түбінде маған қайтып келесің. Ал мен сол сәтті жеделдетейін деп тұрмын. Сен әлгі қызды аямайсың ба? Обал емес пе? Маған десең бір топ адвокат жалда. Оны үйдегілердің бәрі көрді. Қызметші, күзетші, жүргізуші. Менің куәлерім көп. Қолымда сараптама қорытындысы және әкем бар. Ол мені таяққа жығып қорқытты, қорлады. Қанша жылға сотталатынын солардан сұра. Айтарға сөзім жоқ. Нил, сен жындынай деген екенсің. Шынымен ақылыңнан алжастың ба? Ол аз болса, нақұрыс әйел сияқты ыржалақтайсың. Бұныңды қалай түсінсе болады? Әзірге тіл тигізе бер. Осыдан сот болсын, ол қызды да сені де оңдырмайым. Нил, тыңда. Сенің өтірігің сотқа дейін ашылады. Сонда мені шынымен өтірік айтып тұр деп ойлайсың ба? Маған емес, әлгі бейтаныс қызға сеніп қалдың ба? Басқа малым жоқ. Сенің сырың маған мәлім. Мен сені өзіңнен де жақсы білем. Сондықтан да әр жол сенің алдыңда төменшіктей берем. Ол қыздың басқалардан айырмасы не екенін білесің бе? Ол сенің анаң қайтыс болған сәтте пайда болған. Сондықтан танысқандарыңның арты созылып кетті. Бірақ біз мұның қашан аяқталатынын екеуміз де жақсы білеміз. Синан, мұндай нәрсе бірінші рет болып тұрған жоқ. Сен әркез әртүрлі қыздармен қыдыратынсың. Бірақ ақырында әрдайым маған қайтып оралатынсың. Бұл жолда сандалып-сандалып, бәрібір маған қайтып келесің. Бірақ сен бірдеңені ұмыттың. Қалай болса да, жақсылық жауыздықтан басым түседі. Жақсы кісіміз сен бе? Қашаннан бері, Синан? Сізді шығарып салайын. Нилдің куәсі сен ғой, қане не көрдің жауап бер. Бәрін көрдім. Не көрдің? Ол Нил ханымды... Қазір түкті айта алмай тұрсың, ертең соттың алдында не дейсің? Негізі мен... Айшен! Сен әлі Синан мырзаны шығарып салмағансың ба? Дереу Синан мырзаны шығарып сал да маған кел. Ертеңде маласың, қайдалаңдап тұрсың. Жақсы. Демек ертеңде малады екенсің ғой. Тәңірім жар болсын. Сен де көсің бе? Синан мырза. Не көрдің дейім саған? Айт, не көрдің? Мен көргенімді айттым, мырза. Ол қыз үйден айғайлап шықты. Мен басқа ештеңе айтқан жоқпын. Айғайлап шықса не боп? Ханымды Сабат дегенді кім шығарды? Айт! Сен мұнда не істеп жүрсің? Сен не көрдің? Сен не көрдің деймін? Сен де куәсің бе? Жауап бер! Жібер оны! Сен өзі кімсің? Менің қызметкерімді тергейтін. Сіздің қызыңыз өтірік айтады. Қанекет, жексұрын, тәрбиесіз. Бұған сіздің де қатысыңыз бар. Бұл дұрыс емес. Ақиқатқа қиянат жасап тұрсыз. Сен өзіңді жөндеп ал, нақұрыс. Қызым сенің кесіріңнен осылай өзгерді. Жалтырат табаныңды. Ия Алла, сабыр бере көр. Дереу мен айтқан жерге кел. Күтем, ұқтың ба? Күйеуің кеше ыңғайсыз жағдайда кездесіп қалғанымызды айтқан ба дейім, жаным? Аузыңды жап та, келісілген жерге кел. Май сасып кетті ғой. Сіз
Жекем шықарғаннан жүрегім айнып кетті ау дейм. Айтқане, менің ұлым қайсы? Міне, қызық. Бәр, сен ойлағандай болып шықты, Фазилет. Басында сен бебедің. Өз баласын қалайша танымай жүр. Ол мүмкін емес қой. Ах, Хазым Мырза. Сонда сен сұлу әйелің бола тұрып, салпете керемемен ауыжаласқансың ба? Ұлдарының біреуі Кеременің баласы, бірақ қайсысы? Сенің қармағыңа ең үлкен балық түсті, Фазилет. Енді тек айырылып қалма. Жолы болды деген осы. Ягызбен не үшін кездестім? Күйеуіңе айтам деп қорқытқаның бұлай тұрсын, енді отбасыма айтпақсың ба? Яғни, қайныңның отбасындағы беделі зор де. Кеше күйеуіңнің өңі қуарып кетіп еді. Бүгін сенің түрің бұзылып кетті. Бұл құпияны сенің күйеуіңе ғана емес, Ягызға да айтып қойғым керек шығар. Ағасының сен сияқты дүние қуған жұмысқа елдің торына түскенін білгенде, Ягыз Мырза Гөкхан байғысты қалай жұбатар екен? Гөкхан Егемен туралы не десем екен? Кішкене ойланайыншы, қазір бәрін айтам. Мәселен, оның ақылынан көрі ақшасы көп. Иә, солай. Бірақ оның ақылының не керегі бар? Маған ақшасы да жеткілікті. Мен оны байытам деп жүрген жоқпын. Оның барлық дүние мүлкі менікі болады. Мен оның қалтасын қағып алам. Түсінікті ме? Соңына дейін көрмей ақ қояйық. Сен осынша қиянат жасай алмайсың. Екеуміздің қайсымыз тас жүрекпіз, Ясемен? Бұл бір жыл бұрынғы оқиға. Солай ма? Мен сені ақшамен қамтамасыз ете алмай қалдым. Ал сен мені тастап, басқа көңілдес тауып алдың. Сүйікті күйеуің, артыңнан ерген күшігің. Мына бейне баянды көрген соң, әйелінің шынайы бет-бейнесіне көз жетіп, маған рахмет айтып, шапалақпен салып қалған үшін кешірім сұрайтын шығар деп ойлаймын, Ясемен. Күйеуіңді ренжіткін келмесе айтқанды істе. Арғысын өзің шешерсің. Гүлдің әдемісің, ай? Гүлме? Бұл деген уақыт ек қой. Керек болса, сен ағала қой. Мен одан көп нәрсе алам. Мәселен, оның тегін. Мен оның байлығын емденем. Сен тым асыра сілтеп жібердің. Егемендердің баласы сенмен көңіл көтеріп ойнап күледі. Бірақ ешқашан саған үйленбейді. Оған ата-анасы рұқсат бермейді. Құдайға шүкір, мен ешкімнің қолына қарамаймын. Маған ешкімнің қажеті жоқ. Ол менікі болады. Ясемен оны еліктіріп алады. Сендер соның куәсі боласыңдар. Ол ата-анасын тыңдамай, маған үйленеді. Неткен қатты кезедің, Ясемен? Ол сымбатты, кіші пейіл, тәрбиелі жігіт. Сен оны шынымен сүймейсің бе? Тоқта, ойланайыншы. Мүлде сүймейм. Бәлкім ол жақсы адам шығар. Бірақ оның маған мінезінің не қажеті бар? Сендерге бірден айтайын ба, қыздар? Менің оған зығырданым қайнайды. О, еркек емес, ес, Егеменнің баласы дегенге мүлде сенбеймін. Әркімнің бетінен жалтақтап тұрады. Жақсы әке жаман балаға 40 жыл аздық деген осы. Бірақ
тегіне ғашық болу мүмкін емес. Сондықтан мен бұған көз жұма салам деп шештім. Сосын бала туамда өмір бақи қолымда жылы суға малып отырам. Бала дүниеге келгенен кейін тастап кетем. Міне, менің күшігім қоңырау соғып жатыр. Сүйіктім күшігім менің. Менен үлгі алыңдар, қыздар. Қазір. Жаным. Әпке. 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 Сен ойлап түн ұйқым төрт бөлінді ау. Жаным менің. Әпке өтінем, кешірші. Әлгі құрып қалғыр сайыстың кесірінен саған айтпағаным қалмады. Бірақ мен саған жамандық тілемеймін ғой. Білесің ғой. Ет қызуымен сөйлеп салып едім. Қайдағы сайысты айтасың? Мен оны ұмытып кеттім. Әпке, сен шынымен бостандыққа шықтың ба? Бәрі артта қалды ғой. Мен бәрінен құтылам. Себебі түк күнәм жоқ. Аққа құдай жақ. Солай емес пе? Куәлері бар дейді ғой. Әкесі де ақпалды адам. Біздің ешкіміміз жоқ. Тыныш. Не деп кеттің, сіңілім? Сенің әпкеңнің түк кінәсі жоқ. Бізге ара түсетін ешкімнің қажеті жоқ. Ұқтың ба? Одан да есімді жиуға мұрсат бер. Жарайды. Қане, шай қойш. Сосын мына салатқа анар шырынын қос. Келістік пе? Жақсы. Сөзіңді тыңдамады да тіпті сөйлетпей тастады. Жақсы көрсе тыңдау тиіс еді. Шын сүйсе, түсініп сөзіңе құлақ асады. Ғашықтар бір-бірін сыйлау тиіс қой. Алдымен бастығыңнан құтылайын. Сосын қоңырауыма жауап бермей көр. Міне солай, Ясин мырза. Менімен санасып адамша сөйлесуді үйренгенше көрген күнің осы. Сәлем, сенің нөміріңді алғанымды ұмытып кетіппін. Қолың бос па, екеуміз сөйлесе аламыз ба? Бірден айтуым керек еді. Әпкемді босатыпты,
Қазір ол үйде. Сен білушім едің? Білем. Онда неге кездескін келіп тұр? Маңызды шаруа. Өте маңызды. Онда жарайды. Мені арғы көшеде күт. Қазір барам. Күт. Жақсы. Яғни біздің Сымбатты да кедей жігіт қайтып келді де. Алло? Я. Маған қоңырау шалғаныңызда оның қайтып келгенін түсініп қойдым. Тек менімен сөйлесіп жатқаныңызды білдірмеңіз. Кетем дегеніңіз? Командадан шығам дей ме? Жақсы, амалдап ұстай тұрыңыз, мен қазір барам. Қап қырсығай. Ясемен, күйеуіңді ренжіткін келмесе, менің айтқанымды істе. Есімді жи. Ойыңды жинақта. Сен бірдеңе ойлап табасың. Тығырықтан шығатын жол ізде. Барыңнан айырылып қалма. Бір амалын тап, Ясемин. Неге қарап тұрсың? Бөлмеге барсаңшы. Мен қазір барам. Шайың суып қалмасын, қане? Жоқ, мен сыртқа қазір шығам. Шайды өзің шеберерсің. Қайда шығасың? Әлгі... Бұржу қоңырау соққан, кездесейік деді. Мен мектепке барған жоқпын ғой. Дәрісі содан алам. Сосын екеуміз сабақ оқиымыз. Екеуміз сөйлесеміз деп жүрсем. Сенен бірдеңе сұрайын жәдже. Не сұрайын деп едің? Ягіз әгемен туралы. Мені полиция қалып кеткен күні. Ягіз әкемен сенің қасыңда не бітіріп жүрді? Осы жайында айталасың ба? Салиха, қайдасың? Неғып кешігіп кеттің? Менің осы сәтті күткеніме талай жылдың жүзі болды. Сондықтан бір секундта тоса алмайым, Салиха. Ай, Алла. Ал, Керемеге бардым делік. Сосын не айтасың? Не айтасың оған, Фазилет? Енді саған бала шоғалды ма? Қап, сабыр ет, Фазилет, сабыр. Сабаңа түс. Саған қателесуге болмайды, тыныштал. Кереме ханым кішкене тоса дұрсын. Әдже, сен мені мазақ етіп тұрмысың? Кейде көрісіп тұрамыз дегенің қалай? Саған алдында айтып едім ғой, әпке. Ашуланып тұрып жолға жүгіріп шыққан едім. Содан құлап қалдым. Яғни сен ашуланғанда Ягізегемен жұбататын болған ба? Бұл неткен қарым қатынас? Я ол қайырылыс жасап, Ясин сені іздемеу үшін үйге әкеліп тастады. Біз оған рахмет айттық, осымен іс бітті. Онымен ара тұра не үшін кездесіп жүрсің? Әпке, мен саған Ягіздің неге ұнамайтынын білемін. Ягіз? Енді аты мен атайтын болғансың ба? Аты Ягіз ғой. Мырзаде. Мырзадегенді ұмыттың ба? Әпке, қойшы. Бұл не жаңалық? А? Сен оның кім екенін білесің бе? Әпке, тоқташы. Жынымды қоздырма менің. Мен сөйлей бастасам, ұяттан жерге кіріп кетесің. Тұтқаны көтер. Енді қар, оның атын атаушы болма. Жарайды, әпке, мен Бұржуға барып келейін, ал сен әзірге сабыр ет, сосын сөйлесеміз. Сөйлесетін түгі жоқ. Олың баған туралы жаға шушы болма. Есалан қыз. Белең.
Осылар мен ақылдан адастыратын шығар. Ат мен атайды өзінің. Ескі танысы сияқты атын атап қояды. Сен оның кім екенін білемісің? Кімді айтасың? Менімен кездесем деп ұрыс естіген жоқпысың? Ол жағын сұрама. Сен шұғыл шаруам бар дедің ғой. Көлік отыр, басқа жерге барып сөйлесейік. Пысығын қарай көр. Осы мен екінші рет. Кеременің ұлы осы мен жігіт бекен. Бірақ... Оның кімнің баласы екенін не қылам? Маған кім туса да бәрібір емес пе? Ол бәрібір егемен. Әке даңқы мен қыз өтер, мата даңқы мен бөз өтер деген. Үйден алысқа кетпейтін шығармыз. Сен үшін әпкемнен ұрысып қалдым. Ол аз болса, есім менде шексіп қалдым. Ол сенің не айтатыныңа байланысты? Мен не айтуым керек? Сайыс туралы айтып берші. Сайыс туралы? Қонағы жайында, Эджи. Әпкен сол түні қонағы үйге не үшін келді? Әншейін, оқасы жоқ сенан. Ағаңның атын естісем, жыным қозатын білесің ғой. Ал Эджи өткендегі оқиғадан кейін, онымен достасып алыпты. Жарайды, басқа ештен айтпайым. Жарайды, жарайды. Менің саған бұдан да маңызды әңгімем бар. Мен Нилге бардым. Хазан? Қызым? Хазан? Адам ғой. Мына қызықты қара, үстімізден түсті. Не істеп жатырсың? Тұр, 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 тұр дейм. Қонағың бар екен ғой, қызым. Ол сыртқа шықты. Сен мұны 10 жасыңнан бері армандап келе жатқан жоқсың ба? Іске кіріс. Допты құшақтап ұйықтаушы едің, сол арманыңа жетейін деп қалып едің, кенет бастығың жүретін қызыңа қырындады. Сәлем. Көңіл күйің болмай тұр ма? Иә, болмай тұр. Сәлем. Сен матчқа келдің бе? Жіберіп алма, жұрт ішке кіріп кетті. Ақырын, бәрі ойдағыдай ма? Иә, анда-санда сақинам ұстап қала береді. Ай, әкем ұрсатын болды ғой. Дәрігер көлік жүргізуге тыйым салған, бірақ мен оны тыңдамай кетіп қалып едім. Бұдан да таксиге отыруым керек еді. Жақсы, онда саған такси шақырып берейін. Көлікті бұл жерге қалдырып кете алмайым. Айтпақшы, мотоциклің көрінбейді ғой. Көлікті сен жүргізші. Тыйым болмаса, әрине, мен үйге жеткізіп тастай аласың ба? Жақсы, апарып салайын. Рүлге өзім ақ отырам. Қане жүр. Сол түні ол жаққа анам баратын болған. Әпкем мені қонақ үйге жеткізіп тастайтын болған. Бірақ сен Ясенді көрдің ғой. Сол күні кетіп қалып, сайысқа қатысқанымда Ясенмен бір жолата қош айтысар едім. Сөйтіп Ясенді таңдадым. Ал әпкем менің қатыспайтынымды айтпақ болып, қонақ үйге кетті.
Сонда бетіне макияж жасап, шашын тарап, ашық-шашық көйлек киіп барамы? Әпкемді мен солай киіндірдім. Макияжды өзім жасап бергем. Менің әпкем өмірінде бірінші рет осылай киініп шықты. Әйел сияқты дегенім ғой. Бірақ қазір түсініп жүрмін. Сол күні әпкем сен емес, Синанды күтсе керек. Бірақ оны әпкемнен сұрай алмадым. Өзің ұққан шығарсың. Оған айнадағы түрі ұнамады. Сосын макияжды сүртіп таста деп бұйырды. Осылай жазықсыз жапа шекті. Мен сенің айт дегеніңді айттым. Өзің неге әпкеммен өштесіп жүрсің? Тыңдап тұрмын, Халдун. Ұзақ сөйлеспеш. Әңгіменің ең қызық жеріне келгенде. Әкем хабарласты деймісің? Нелдің әкесі ренішін айтқан ғой. Оны ұйғамаққа босатып жіберген намай қалғанда, осылай боларын білгем. Жарайды, жұмысыңды жалғастыр. Келістік пе? Сен? Әпкеме адвокат жалдап берген сен бе? Адвокатты Синан емес, сен жіберген екенсің ғой. Біздің үйде ерлердің сүйретпесі жоқ. Біз зиялы ортаның өкілі емеспіз, Сина мырза. Біз үйге былғаныш аяқ киіммен кірмейміз. Оғасы жоқ. Ештең етпейді. Сен үйге ескертусіз келіп тұрсың. Тіпті бөлмеге де баса көктеп кіріп алыпсың. Сонда біз көршілерге не дейміз, Сина мырза? Әлде үйдің қожайыны келді деп өтірік айтайық па? Сол дұрыс ау, сөйте салайық онда. Дұрыс па? Иә. Болды, біз кеттік. Тоқта, қызым, қайда кеттіңдер? Адвокат туралы сөйлеспейміз бе? Анашым, осы әңгімені қозғамаш. Қайдағы адвокат? Мынау не сұрап тұр? Сен маған адвокат жібердің ғой. Халдун мырза ше? Біздің адвокатты ма? Сен амырса, Хазанға адвокат жіберген сен емессің бе? Оны жіберген мен. Мен жібердім. Айтып отырғаным осы ғой. Алла разы болсын. Мен Хазанға, қызым сені бір құтқара алса, тек егемендердің адвокаты құтқара алады деген. Демедім бе? Дедім. Анашым, бұл туралы алды, мен өзіміз жеке сөйлесейік. Сен араласпа. Әрине. Мен кірістіріп қайтесіңдер, қызым. Мен тек сенің кірлеріңді жуып түрмеге апарып беруге ғана жараймын. Солай ма? Аллаға шүкір, Сина мырза өзінің кінәсін мойындады. Әлгі қыз осының кесірінен шала жапқан жоқ па? Сол мыстанды есіме түсіре бермеш. Әйтпесе тағы бір бейі деп сөз айтып қоярмын. Біз кетейік, анашым. Рахмет, жүр кеттік. Жүр. Күніңіз қайырлы болсын. Сина мырза, сіз қай жылы туылдыңыз? 5-4 шөп шалам алып қойып едік. Мыналар әбден есірді, тапатал түсті үйде еркектерін кіргізіп шығарып жатыр. Ол сенің туған ай күніңді сұрады ғой, сыйлық сатып апермек пе? Онысы нес? Бізге қожайынның өзі бас сұқпайды. Көріскенше. Менің баламды әбден әуреле бет. Енді байдың балаларын айналдырып жүр. Сұрық ұялар. Ой, пырмай, екіншісі қашан туған екен? Суреттегі дата 1986 жыл.
Сонда... Ол қашан туғанын өзі білмей ме? О, тоба! Оны қалай анықтасам екен? Сен мені шақырдың. Барлық сұрағыңа жауап алдың. Бірақ өзің ләмім деместен үнсіз отырсың. Жақсы. Сен маған адвокат туралы айтпайтын сияқтысың. Солай ма? Онда ең маңызды сұраққа жауап бер. Мен саған сол күні әпкемнің не үшін қонақ үйге барғанын айтып бердім. Ал енді сен не үшін әпкеме тіл тигізгеніңді айтшы. Осы жерден түсіп қаласың ба, әлде үйіңе дейін жеткізіп тастайын ба? Сен алар емеспін. Мені қатты таң қалдырдың. Саған бірден айтайын ба? Менің әпкем сені жек көреді. Бірақ сенің мына әрекетіңді ешкім түсіне қоймас. Жек көреді деп айтпа. Жек көру деген ең ауыр сезім. Айтпа, Ягіз. Бәрі солай дейді. Жек көруде махаббат сияқты жан ауыртатын сезім. Меніңше сен абай болуың керек. Себебі менің әпкем сені шынымен жек көреді. Жақсы. Шыққаның үшінде әңгімеңе де алғысым зор. Бұл кездесу екеуміздің арамызда қалсын. Мен саған рахмет айта алмаймын. Себебі сен тіл қатпадың. Сен өз бір тоқтамға келген сияқтысың ғой. Баскетболды тастап, мотоциклыңды сатыпсың. Басқа жаққа кетіп бара жатырсың ба? Жоқ. Отбасылық жағдайыма байланысты. Солай істеуім керек болды. Отбасылық жағдайыма байланысты? Тойға дайындалып жатырсың ба сонда? Ақша үнемдеп жүрмісің? Жоқ. Осылай жалғаса берсе той болмайды ау. Артық бірдеңе деп қойдым ба? Қолыңдағы сақинаны көріп едім. Екеуміз құрбымның үйінің қасында кездесіп қалып едік қой. Сен қалыңдығым сол үйде жұмыс істейді дегенсің. Я, солай дегенсің. Сол жеке жайдың шаңырағы ортасына түсін. Не? Кешір, ол құрбыңның үйі екен ғой. Жоқ, мен түсінбей қалдым. Сенің ол жеке жайға қандай қатысың бар? Ешқандай қатысым жоқ. Сол үйде бір жексұрын тұрады. Соны мен ерегесіп жүрмін. Құрбыңның ағасын танитын шығарсың. Соны көрсем, арқам қозып, төбе шашым тік тұрады. Ағасын танитын боларсың. Танимын. Қай ағасын айтасың? Мұрнын шүйіріп қалған біреу бар. Қораз сияқты қоқиып жүреді. Не дегеніңді түсінбей отырмын. Жұмбақтамай, ашығын айтшы. Баскетбол командасының бастығы. Соны айтам. Ягіз? Ягіз аға ма? Ягіз ағаға қандай қатысың бар? Сен онымен қашан кездесіп жүрсің? Менің оған түк қатысым жоқ. Бірақ ол менің қалыңдығыма қырындап жүр. Не деп тұрсың? Сенің құрбыңның ағасы менің қалыңдығыма көзін сүзіп жүр.